Допу Вендаланы дүбірге бөлген ауыл балларына да Европаның атақты футбол клубтарында өнер көрсетуге мүмкіндік туды. Қазақстан телерадио корпорациясының Қазспорт телеарнасының Супер Бол жобасы эфирге шығады. Мақсаты теңбіл допты шыр үйретін шеберлерді анықтау. Кеше Семейде, ал бүгін Павлодарда 16-25 аралығында дарбозар кастингтен өтті. Жеңімпаздар Қазспорт телеарнасында тікелей эфирде жүргізілетін реалити шоуға қатысады. Серікбол өзінің отандық клубтарда ойнап жүрген футболшылардан кем көрмейді. Жасыл алаңдағы айшықты қимылымен жүздеген студент үлгі тұтар тұлғаға дайындалды. Оқуын бітіріп, мамандық иесі атанған соң енді кәсіби футболда бағын сынап көрмек. Бұл жерде ешқандай таныстық, ешқандай рөл ойнамайды деп ойлаймын. Себебі кез келген бала тіркелуге келген кезде ол танысы, танысы емес, ол қандай номер алатыны белгісіз. Сондықтан бұл жоба керемет мүмкіндік. Суперлердің арасында Супер Болға тырысамыз, мен 100% дайынмын. Город Павлодар. Идем к мечте. Супер Бол! Супер Бол жобасына теңбіл доптың соңына түскен 130-ға тарта үміткер келді. Олар осы жерде топ-топқа бөлініп шеберліктерін сынайды. Мықтыларды 6 скаут анықтайды. Мен өзім Баянауылдан келіп тұрмын. Осындай стадиондар жоқ, онда кішігірім стадиондар ғана. Лига кастингтер жоқ, Ертіске осындай командалар өтуге. Бүгінгі кастинг үлкен футболға жол ашады деп ойлаймын. Жобаның хедлайнерлері Давид Лорян мен Самат Сымақов, екеуі де Ертіс футбол клубында ұзақ жыл өнер көрсетіп, жанкүйер сүйіктісіне айналған. Именно с аулов, именно с отдаленных мест и рождаются, и приходят талантливые ребята. Нағыз мықтылар ауылдан шығады, бірақ көбі сол жақта қалып қояды. Біздің жоба соларды анықтап, баптап, үлкен ойындарға салу. Әрине, қалалық жерлердегі жастар да қатысады. Бүгін үміткерлердің қайрат жігерлерін сарп етіп, барынша сынайтын боламыз. Кастинг маусымның аяғына дейін еліміздің 8 қаласында өткізіледі. 150 ойыншы іріктеліп, олар Алматыда сыналады. Ол жерде 50 үміткер қалып, 2 ай бойы ұлттық құрама жаттығатын Талғардағы базада Қазспорт телеарнасында тікелей жүргізілетін реалити шоуға қатысады. Соңғы ойын болады, финалдық ойын болады. Ол ойында Европаның клубтарының, осы Қазақстан клубтарының скауттары дейміз ғой, селекция жасайтын адамдары келіп көреді. Өздеріне ұнаған ойыншыларды келісім шартқа алатын болады. Жоба тамыздың соңында қорытындыланады. Ең мықты 22 үміткер анықталып, олар кәсіби клубтардың бірімен кездесу өткізеді. Іле шетелдің атақты клубтарына тәлім алуға жіберіледі. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.